Калачи ауылының қариялары Заречный елдімекенде қоныс тойын тойлауда. Оларға жергілікті кәсіпкер жеті пәтерді тегін беріпті. Ақмолалық бизнесмен бұл менің адамгершілік міндетім дейді. Ауылдықтардың айтуынша кәсіпкер жыл сайын елдімекеннің әлеуметтік дамуына 100 миллион теңге қаржысын жұмсайды екен. Сол арқылы ауылда бірнеше әлеуметтік нысан тұрғызылып, жас мамандар да баспанамен қамтылған. Заречной ауылының тұрғыны жас маман Вадим Заговоры бұл ауылға осыдан 2 жыл бұрын келген. Бүгінде ол елді мекеннің білім ошағында балаларға дене шынықтыру пәнінен тәлім беріп жүр. Жергілікті кәсіпкер Уәлихан Әріпов сырттан келген мамандарға арнайы тұрғызылған үйден Вадимге де 2 бөлмелі пәтер беріпті. Поселке созданы все условия. Бұл ауылда жұмыс істеу үшін барлық жағдай жасалған. Стадион, жаттығу залы бәрі бар. Қазір біздің оқушылар аудандық, облыстық жарыстарда жүлделі орындарға ие болып жүр. Ал осылай пәтер беріп, бар қажетінді жасап отырғанда, бұл жерде тұрақты әрі табанда тер төкпеу мүмкін емес. Ал атышулы Калачи ауылының 7 бірдей отбасына жергілікті кәсіпкер бір-бір пәтерден сыйға тартқан. Әрі олардың барлығы қариялар. Дерттен деген елді мекенінен қоныс аударып, су жаңа баспанаға ие болған қарттардың қуанышында шек жоқ. Міне бізге мынадай керемет баспана берді, оған үлкен рахмет. Калачиде көп қиындық көрдік, ал мұнда тіпті отын су да тасымайсың. Кәдімгі қаладағы пәтер секілді. Аталған ауылдағы Атымтай Жомарт азамат мұнымен тоқтап қалмақ емес. Ауылда тағы бірнеше әлеуметтік нысан тұрғызсам деген жоспары бар. Мы вообще в дальнейшем планируем. Алдағы жылы ауылдағы спорт кешенін толық жөндеуден өткізіп, оны қайта іске қосамыз. Одан соң саябақты жаңартсақ па деп отырмыз. Ал қазір жұмысшыларымыз жергілікті мәдениет үйін жөндеуде. Келесі жылы оны пайдалануға береміз. Оның ішінде заманауи кинотеатр болады. Айта кету керек, кәсіпкердің қарамағында жергілікті 500-ге жуық адам еңбек етуде. Ал олардың барлығы әлеуметтік жағынан жақсы қамтылған дейді ауыл тұрғындары. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысы, 24 KZ.